Облыс орталығында сенбі күні Қазақстан Республикасы жазғыш чемпионатының ашылу өтті. Мұнда жеткіншектер екі жас санаты бойынша бақ сынайды. 15-17 және 18-19 жас аралықтары. Додаға еліміздің 8 облысынан сайдың тасынай іріктелген 200-ден астам спортшы қатыспақ. Будем состязаться в индивидуальной гонке сегодня. Спортшылар жекелер жарыс, спринт эстафетасы және роллер тебу түрлерінен жарысатын болады. Асфальт тегіс болғандықтан роллер тебуден де жарыс өткізуді шештік. Жалпы Петропавлдық команда жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Былтыр әр жарыс түрінен 4 жеңімпаз болды. Биылда жақсы нәтижеге қол жеткіземіз деген үміттемін. Ашылу салтанаты барысында облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Сергей Мерехов биатлоншыларға сәттілік тіледі. Ол биатлонда физикалық дайындық пен қуат қажет екенін атап өтті. Хочется пожелать, уважаемые спортсмены, вам хороших секунд, чтобы без травм, пусть победит сильнейший. Көп кешікпей жарыс басталып кетті. Биатлоншылар жекелей жарыста сынға түсуде. Жігіттер 1200 шақырымға жүгірсе, қыздар 1000 метрді бағындырулары қажет. Спортшылардың әр қайсысы бірінші орын алуға асық. Елдар Брюшковтың спортпен айналысып жүргеніне 9 жыл. Ол мәреге 28 минутта жетті. Готовились к этим соревнованиям на самом деле, ну, достаточно долго. Бұл жарысқа ұзақ уақыт дайындалдық. Чемпионат жыл сайын өткізіледі. Жыл сайын нәтижемізді жақсартуға тырысып жүрміз. 42 айында Шортандыда Азия чемпионаты өтеді. Қазір соғанда дайындалып жатырмыз. Жарыста мергендік те сыналады. Спортшылар түрегеп тұрып және жүгіріп келе жатып, 50 метр жерден 5 нысананы пневматикалық винтовкамен атады. Елдар Верховников мәреге 29 минут 30 секундта жетті. Я кандидат мастера спорта. Қарсыластар мықты. Мен спорт шеберлігіне үміткермін. Спортпен кәсіби түрді айналысып жүргеніме 7 жылдан асты. Биатлон мергендікпен шапшаңдықты қажет ететін спорт түрі. Жарыс 4 күнге созылады. Жеңімпаздар шілденің 19-ы күні марапатталады. Гүлден Сембаева, Камила Кәрім, Азамат Баймұқан, МТРК.